Хабарымыз жалғастырамыз. Әлемде 300-ге тарта ел бар, бірақ оның 196-сы ғана ресми түрде мемлекет ретінде танылып, өзінің елдігін алған. Әр елдің егемендігін оның туынан анық аңғаруға болады, әр елдің байрағы оның тәуелсіздігінің белгісі іспеттес. Тақырыпқа әріптесіміз Фаризаның қосар ойы бар. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы әріптестер, әр елдің туында сол елдің бүтін тарихы суреттеледі, әр қайсы үлкен символикалық мәнге ие. Бұдан бөлек, сізге беймәлім деректер де бар. Бұл жөнінде Шартарап айтарында айтам. Әдетте мемлекеттік нышанның белгілі бір автор болады, ал баланың қиялынан туған ту туралы естіп едіңіз. Әлемде ең керемет ел деген атауға ие Норвегия байрағының тарихы кіп кішкентай бүлдіршін Берген парламентария Фредри Мельцердің ұлы Герхард есімінен байланысты. Тарихи дерекке сүйенсек, балақай Дания елінің туымен ойнап отырып, ақ түстің үстіне көк бояу жағады. Бұл оның әкесіне ұнап, ұлының туындысын ұлттық ту ретінде жаралайды. Норвегия мен Дания туларының бір-біріне ұқсайтыны осыдан. Әлем елдерінің туына көз салсақ, сол елдің тарихынан сыр шертетін географиялық орны мен экономикалық көрсеткіштері, діні немесе этникалық факторларға байланысты түрлі элементтер мен түстер қолданылған. Мәселен, бір одақтың астындағы елдердің байрағы көбіне ұқсас келеді. Бұған сан ғасырлық қақтығыстарда әсер етеді. Ал Индонезия мен Монаконың туына бір қарағанда ешбір айырмашылық таппайсыз. Түсі де түрі де ұқсайды. Тек пішіні жағынан айырмашылығы бар. Екі елдің байрағын бір-бірінен ажырататын тек осы ерекшелік. Мұның жанында Польшаның туын алыстан тануға болады, себебі бұл елдің байрағында керісінше ақ жолақ жоғары, қызыл жолақ төменде орналасқан. Бір байрақ екі түрлі мағына. Ойыңызға бірден Филиппин түссе қателеспейсіз. Себебі жер бетіндегі байрағы құбылып тұратын жалғыз ел осы. Яғни бейбіт күндері қызыл жолақ жоғары, ал көк түс төменде орналасады. Соғыс кезінде керісінше тудағы ақ, көк, қызыл түс патриоттық пен ерлікті бейнелейді. Осы ақ, көк, қызыл түс әлемнің 28 елінің туында кездеседі. Мәселен, ақ, Франция, Чилиді алайық. Сарапшылар мұны сол кездегі теңіз саудасымен байланыстырады. 1600 жылдары Нидерланд Алпауыт теңіз державасы болған. Оның туы осы үш түсті біріктірген көлденең үш жолақты болды. Бұл басқа елдердің де назарын аударып қызығушылық танытқан. Чех туы да осы түстерді пайдаланады. Ал мамандар үш түстің практикалық және символикалық мәнін былайша түсіндіреді. Қызыл, ақ және көк түстердің танымал болуының практикалық себебі бұл бейнелеу өнеріндегі ең жақсы әрі берік түстер, ал символикалық мәні қызыл түс батылдықты, көк түс тыныштықты, ақ түс тазалықты білдіреді. Кей мемлекет үшін байрағының көкте желбіреп тұрғаны маңызды. Ту тұғыры жөнінен үздік 11 мемлекеттің тізімінде Қазақстан 8-ші орында, ал 170 метр биіктікпен Сауд Арабиясының ту тұғыры Гиннестің рекордтар кітабына енген. Сондай-ақ бұл тізімде Тәжікстан, Әзербайжан, Солтүстік Корея және Түркменстан бар. Байқасаңыздар, бір елдің туы екіншісіне ұқсайды, ажырату қиын. Осы көп тудың арасында көк туымыздың желбіреуі, оның ерекшелігі көңілге мақтаныш сезімін ұялататыны анық. Мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Хабарымызды жалғастырамыз.